Ежелде ескі бір қауымда Журейш атты көп ғибадат ететін бір жігіт болады. Күндіз түні ғибадат ететін. Бұл жігіттің кәрі анасы бір күні: «Балам, келіп маған мына істерді көмектес» дейді. Бұл кезде баласы нәпіл ғибадаттар жасап отырып келмейді. Анасы бұған қатты ренжіп, былай деп беттұға, яғни қарғыс етеді: «Жаман әйелдердің жаласына жем бол». Олармен көрші тұратын жаман әйел бар еді. Бұл әйел бір күні қойшыдан некесіз түрде жүкті болады. Сол заманның әміршісі болған жағдайдың анық-қанығын білуді бұйырады. Әйел жазаланудан қорқып, кінәні көршісіне, ғибадат етуші жігітке жауып жібереді. Әмірші жігітті шақыртып: «Ей Журейш, бір жақтан ғибадат етіп, молда болып көрініп, екінші жақтан зина секілді үлкен күнәға батып жүр екенсің. Мен мұнда еш нәрсе жасамадым. Маған бұл жаланы жапқан кім болды екен? Сенің көршің пәленше әйел сенің шағымданды». Осы кезде жігіт қатесін түсінді. Анасының беттұғасына ұшырағанын сезеді. Әміршіден бір мерзімге рұқсат алып, анасына барып жалбарынады: «Анашым, маған жаман әйелдің жаласына жем бол деп беттұға еткен едіңіз. Хақ Тағала дұғаңызды қабыл етті. Пәлен әйел маған жала жапты. Әмірші енді мені жазалайды. Мені кешіре көріңіз, анашым, жаладан құтылайын. Бұдан бұлай сізге қызмет етуді кемшілік етпейтін боламын» дейді. Анасы ұлының қиын жағдайда екенін көріп, шыдай алмай бұлай дұға етеді: «Я Раббым, егер ұлыма жасаған беттұғам қабыл болған болса, оны үстінен ал». Анасының дұғасын алған жігіт әміршінің алдына қайта келіп, былай дейді: «Маған жала жапқан әйелдің қайта сұраққа алынуын сұраймын. Әйелден қайтадан сұрағанда бұл жол әйел оған: «Мен жала жаптым. Бұл көршімнің кінәсі жоқ» деп жауап береді. Осылайша жігіт жабылған жаладан құтылады. Пайғамбарымыз сахабалармен сұхбаттасып отырып, бұл оқиға туралы былай деген екен: «Егер Журейш фих ілімін білгенде, анасына қызмет етудің Раббына нәпіл ғибадат етуден де үстем екендігін білген болар еді». Міне бауырлар, осы оқиға арқылы Аллах Тағала анамыздың ақысының маңыздылығы қаншалықты дәрежеде екендігін көрсетуде. Аллах Тағала анамыздың, әкеміздің ризашылығын алуымызды нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.